Әрмен кеттік. Осы тақылеттес тағы бір тақырып. Бүгін Маяк ауылының тұрғындары өре түре келді. Олар жергілікті кәсіпкер бүтін бір өлкені былғап бітті деп шамдануда. Айтуларынша елді мекен түлік қалдықтарына толып, маңайды көңірсіген иіс шайлаған. Соның кесірінен ауыл тұрғындары әлі күнге тұмшаланып жүруге мәжбүр. Алматыға жуырда ғана қосылған Маяк ауылының тұрғындары қолқанға батқан сасық иістен мезі болуда. Күңірсіген иіс көрші ауылдарға да тарай бастаған. Тұрғындардың айтуынша ол сойылған малдың қалдықтарына толы шұңқырдан шығып жатыр. Бұл сұмдықтан құтыла алмай сандалғанымызға 5 жылдан асты дейді олар. Сойылған малдың қалдығына толы шұңқырдың дәл жанында темір қамалмен қоршалған нысан орын тепкен, қақпасы құлыппен бекітіліпті. Тұрғындардың айтуынша бұл жерде шұжық шығарумен айналысады екен. Ішіндегі азаматша бастық жоқ деп азарда безер, мекеме маңына ешкімді жуытпайды. Бірнеше гектарға созылған аумақ басшысының әрекетіне ешкімнің тосқауыл қояр түрі көрінбейді. Осы істеп жатқан заттың бәрі өлген малдың сүйек қарындарының бәрі мына Алматинка суға бәрі кетіп жатыр. Біздің балаларымыз осы жерде балалар тұрмақ, өзіміз де суға түсетіміз сол Алматинка. Қазір түспек тұрмақ, жанына жақындай алмаймыз. Балалардың үсті басы жара. Больницаға барсақ бұндай біз жараны білмейміз дейді. Шыдадық 4-5 жыл дейін. Шыдамыз таусылғаннан кейін бәрі жара қотыр болғаннан кейін келдік. Бала шағаны лагерге жібердік, ауылдарға жібердік. Мына жерде мына ауаны искемесін. Терезе есік аша алмай қалдық. Далаға ойнаушы еді балалар, одан да қалдық. Мына жерде үңкей андай мал қоралар салып тастаған, боқтарын үйіп тастаған малдың. Аталған аумақ Қырман жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің меншігі екен. Тұрғындардың қаһарынан қаймықса керек, нысан қожайыны бізбен кездесуден бас тартты. Өзінің орнына аталған серіктестіктің директорын жіберіпті. Өзін Гүлнар Бекбосынова деп таныстырған азаматша көлігінен шықпай, халықты екі-үшті жауабымен алдарқатпақ болды. Тіпті ол шұңқырдағы өлексемен күлімсі иіс туралы білмейтінін айтып ақталды. Надо выяснить все это. Я выясню, я же не знаю. Может, мы его приглашали за это, кто ответственный несет, сказали, что вы несете ответственность за это. Да. А для чего вы сюда приехали? Я не знаю, мне сказали приехать, как я приехала. Маяк ауылы өткен бірнеше айға дейін Алматы облысы Талғар ауданына қарасты болған. Ауыл тұрғындары арызын көтеріп бармаған жері қақпаған есігі қалмапты. Облыс басшылығы болса қушөппен аузын сүртіп қайтарып келген. Шаһарға кірген ауылдың сағышша созылған бас ауруын қалалық экология инспекциясы қолға алды. Бұл енді экологиялық апатқа жатқызуға болады бұл жағдайды. Өйткені кіші Алматы өзенінің аңғарында үлкен жерді қазып, оның ішіне жаңағы малдың сирақтарын, ішек қарнын және де басқа қалдықтарын тастап отыр. Жиылған 20 ауыл тұрғыны арыз жазып қолдарын қойды. Экологиялық апат тудырып отырған аумаққа қатысты құжаттар да дайындалған. Ол енді қалалық табиғатты қорғау прокуратурасына жолданады. Арнайы комиссия қажетті құжаттарды қараған соң аталған мекеме басшысы жауапқа тартылады. Аршын Кемелжан, Әл-Фараби Куйсинцов, Алматы телеарнасы.